шахр рамазан әллази фиху унзилал құран дейді. Яғни ораза айында біз осы құранды түсірдік дейді. Және осы ораза айында Аллах тағала 30 күн ораза тұтуды парыз етті. Осы ораза айында парыз етті. Және осы ораза айында Аллах тағала 1000 айдан артық бір түнді берді. Өте ерекше. 1000 айдан артық бір түнді берді. Және осы ораза айында Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның өзі жақсы көретін, бүкіл мұсылмандар жақсы көретін Мекке қаласы мүшриктердің қолынан мұсылмандардың қолына өтті. Жаңағы Меккеден Мединеге Пайғамбарымыз кетіп барған кезде хиджрат қылып, Меккені қимай артына қарап, "Я Мекке, егер мүшриктердің тепкісі болмағанда мен сені бір сәтке де тастамаушы едім ғой" деп Пайғамбарымыз айтқан еді. Міне осы Меккені Пайғамбарымыз қайтадан мұсылмандардың қолына осы ораза айында өтеді. Ораза айындағы қадыр түні ерекше. Бұл басқа Исаның, Мусаның үмбетіне берілген жоқ қадыр түні. Бұл осы пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның үмбетіне берген ерекшелік. Осы күнді 1000 айдан артық несімен? Ғибадатымен, сауабыменен. Осы күні сіз ғибадат істесеңіз, сауабы 1000 айдан артық. Екі рақат намаз оқыдыңыз ба? 80 жыл намаз оқығаныңыз сауабын аласыз. Артықшылығы. Міне, артықшылығы. Бір жаңа кедей кепшікке көмектестіңіз ба? Өмір бақи көмектескеннің сауабын аласыз. Қандай тамаша. Міне, тәуба еттіңіз ба? Өмір бақи тәуба еткеніңіздің сауабын аласыз. Осы қадыр түні басқа үмбеттерге берілмеген. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның үмбетіне берілген ерекшелік. Сондықтан бұл түнді осы қадыр түндерін жаңағы бейғам жіберіп алу, келесі мен қадыр түнде жетем ба жетпей ме бір Алла біледі. Сондықтан осы түндерді, келе жатқан қадыр түндерін бір құрметпен қарсы алып, сағына қарсы алу керек. Және сол күндерді ғибадатпен өткізу керек, бекер жіберіп алмау керек. Жаңағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, менің үмбетіме жаңа 5 ерекшелік берді дейді. Басқа үмбетке берілмеген. Соның екеуі осы оразаға қатынасты. Не дейді? Ораза ұстаған адамға Аллах тағала назарын аударады дейді сол күні. Өзінің назарын аударады деген Аллах тағала. Ораза ұстаған адамға назарын салады. Егер Аллах тағала дейді, біреуге назарын салса, оны еш уақытта азаптамайды дейді пайғамбарымыз. Қандай керемет. Керемет. Ораза ұстасаңыз, Аллах тағала сізге ораза ұстағаның үшін сізге назарын аударса. Және пайғамбарымыз үшіншілеп тұр. Аллах тағала сізге назарын аударды, енді сізді еш уақытта азаптамайды дейді. Қандай керемет. Аллах тағала біз содан болу нәсіп етсін. Екінші ерекшелігі, осы ораза ұстаған адамға күні түні 30 күн бойы күні түні періштелер Аллах тағаладан сіз үшін кешірім сұрап тұрады екен. Міне, қандай ерекшелік. Сондықтан осындай уақыттарды, осындай оразаның ерекшеліктерін көре тұрып, біз осы оразаны аузымызды бекітпей, бекер жіберіп алсақ, ол адам бақытсыз адам. Келесі ораза аман есен жете ме, жетпей ме? Осындай ерекшеліктер тұр. Міне. Сондықтан пайғамбарымыздың үмбетіне берген оразаның ерекшелігі өте ерекше. Әр күнің қадір түнінде күтіп, әр күнің қадір түнінде білу керек. Асығу керек, ұмтылу керек осы оразаға. Қуанышпен қарсы алу керек оразайын. Бәрекелді, рахмет. Көрерменіміз бар екен, хабарласқан. Сұрағыңыз қоя беріңіз. Әмин. Мынау менде сұрақ, жаңағы ауызды бекіткеннен кейін таңертең жұмысқа тұрамыз. Сол кезде күнделікті мынау қолдан жүрген тіс пастасымен тісті жууға бола ма? Рахмет, Алла разы болсын. Сіз көптің көгейінде жүрген сұрақты қойдыңыз. Бұл арасында да жалпы ораза ұстағаннан кейін, енді ораза ұстаған адамның аузынан иіс шығады әрине. Қазір көптеген мынау әкімшілікте немесе офистерде істейтін көпшілік қоғамдық жерде жұмыс істейтін адамдар да ораза ұстайды. Тек қана жаңағындай далада жұмыс істейтін адам емес, жаңағы мәдени орындарда жұмыс істейтін адамдар ораза ұстайды. Кеңселерде. Енді оның ішінде басқа ұлттың өкілдері, басқа діннің өкілдері бар. Енді сіз түсінбей қалады ғой. Сондықтан жаңағы таңертең жұмысқа барар кезде біздің имам ағзам Абу Ханифа мазғабы бойынша мәкрух тісті жуу. Мәкрух дегеніміз жаңағы жек көрілген амал, жаман көрілген амал.
Ал енді имам Шафи мазхабы бойынша жаңа түсте жууға рұқсат. Сондықтан ғұламалардың тартысы бір-бірімен ғылыми тартыс. Бізге үмбетке жеңілдік. Сондықтан сіз офисте істейтін болсаңыз, жаңағындай қоғамдық орында істейтін болсаңыз, жаңағы тісіңізді жуып барсаңыз болады. Ал егер жаңағындай ондай басқа бір далада, жаңағындай қоғамдық емес орындарда істесеңіз, абзалы жуымаған жақсы. Бәрекелді, рахмет. Мына оразаның соңында көптеген мұсылман бауырларымыз осы мешітке ихтикафқа барамыз деп жатады. Жалпы сол ихтикаф туралы бізге бір ашықтап кетсеңіз. Ихтикаф жалпы ораза кезінде өткізіледі, немесе оразадан кейінде ихтикаф болады. Бірақ жаңағы жалпы ихтикафтың негізгі ең үлкен сауабы үлкен нәрсе осы ораза айында, әсіресе мына оразаның соңғы 10 күнінде ихтикаф жасайды. Ихтикаф дегеніміз жаңағы мешітке барып, сол жаңағы 10 күн бойы мешіттен шықпастан сол жаңағы ғибадат қылып, Аллах Тағалаға мінәжат ету, оразасын ұстау. Енді оның шарттары жаңағындай, себепсізден жаңағы ихтикаф қылып отырған орынды тастап кетпеу керек. Әйтпесе бір күн болсын, жарты күн болсын тастап кетсеңіз, ихтикафыңыз бұзылып кетеді. Бұл мешіттерге барып ихтикаф жасау ер адам үшін. Ал әйел адамның ихтикафы ол үйде. Үйде. Иә, әйел адам үйінде жасау керек. Әрине ихтикафтың сауабы өте үлкен. Өзіңіз оңаша қаласыз. Көп нәрсені саралайсыз. Түнімен жаңағы нәфіл намаздарын оқисыз. Ғибадатпен шұғылданасыз. Және осы 10 күннің біреуі қадір түні нақты. Сонда сіз қадір түнде жаңа ихтикафта жатсаңыз, оның үстінде жаңа ғибадатпен өтесіз. Қандай тамаша. Бәрекелді. Ал жалпы ихтикаф кіру міндетті нәрсе ме, сүннет пе, парыз ба? Жоқ, бұл ихтикаф жасау мұстахаб амал. Істесеңіз жақсы, істемесеңіз күнә жоқ. Өте жақсы амал. Ешқандай парыз емес, бекітілген сүннет емес. Е, жаңа мұстахаб амал аштық. Бәрекелді. Ал хазіретіне Рамазан, біз барлығымыз жаңа 12 айдың султаны деп құттықтап, өз бір жыл бойы күтіп, жаңа қуанышпен қарсы алып жатамыз. Ал енді осы Рамазаннан басқа да тағы қадірлі бір ораза айлары бар ма? Тағы қайырлы болатын үлкен дәрежесі. Енді бізге ең жақсы қайырлы ай осы ораза ай. Соның кейін жаңағы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның ғибадаттарының ішінде давам дейді. Әрдайым істеген ғибадат ең жақсы ғибадатқа жатады. Жаңағы пайғамбарымыздан Айша анамыз сұрайды, ия Алланың елшісі, қандай ғибадат жақсы деген кезде, аз болса да тастап кетпеген ғибадат жақсы дейді. Сондықтан жаңағы осы ораза айынан кейінгі оразалардың ішінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам ұдайы аптасына екі рет жаңа яумилиснейн дейді, жаңағы дүйсенбі күні және бейсенбі күні, осы аптасына екі рет пайғамбарымыз үзбей ораза ұстаған. Осы оразаның сауабы өте үлкен. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам сүннетіне амал қыламыз десек, осы күндері оразаны жібермеген абзал. Бәрекелді, рахмет хазірет. Ал ораза жалпы қанша жастан бастап парыз міндетті? Ораза балағатқа толған жастан. Балағаттан толған, балағатқа кімдегім толған болса, ер адам немесе қыз бала немесе ұл бала, оған ораза, намаз, зекет, хадж міндетті парыз. Жаңағы сондықтан балағатқа толу шарт. Мұсылман болу керек, балағатқа толу керек. Түсінікті. Жан жүздің айнасы дейді. Қазақта бір сөз бар сондай. Бұл қалай түсінуімізге болады? Бір рухани бір нәрсе ма? Бұл енді жан жүздің айнасы дейді. Әрине бұны терең түсіну. Бұл бұны мен сізге айтайын. Бұны сопылық жолында жүрген адам жақсы түсінеді, терең түсінеді. Біздің мынау жанымыз қанша әдемі болса, біздің сыртқы пішініміз сонша әдемі болады. Ал біз жанымызды тек ғибадатпен әдемілейміз. Мынау ораза ұстауменен, нәфіл намаздарын оқуменен, қосымша ораза ұстауменен, біреулерге жақсылық жасаумен, яғни біз рухани байлығымызды күшейтсек, жаңағы ол деген нәрсе рухымыз әдемленеді. Сонда біздің сыртқы бет-бейнеміз жаңағы әдемі болып көрінеді, тартымды болып көрінеді.
соның жаңа мағынасы. Сыртқа шығып, көрініс. Сыртқы көрінісі солай көрінеді. Мысалы, жаңа шындығында тақуа адамның, тақуа адамнан мен бір сөйлескім келіп тұрады. Сөйлесе бергім келеді. Аллаға шынайы берілген адам, біреу туралы бір ғайбат айтпаған адам, біреуге бір жүрегіменен жамандық ойламаған адам. Енді бір тақуалықтың ең бір шегіне жеткен адамменен сөйлесе бергіңіз келеді, және жанында отыра бергіңіз келеді. Неге? Өйткені оның жанынан жылылық сезесі. Ол жаңағы ғибадаттың арқасында. Аллах тағала сондай бір көркем қып қояды ондай адамды. Дінге шынайы берілген құлшылығы толық адамға Аллах тағала көркемдік береді. Тәрекелді. Рахмет. Хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыздар ма? Оразаларыңыз қабыл болсын. Мына ораза айында жастарды үйлендіруге болады ма деген сұрақ.